Шишинск қаласындағы бірінші қазандыққа 429 миллион теңгеге жөндеу жүргізілді. Бұл қаржы ғимаратты қалыпқа келтіріп, қосымша құрал-жабдықтар сатып алуға жұмсалыпты. Осылайша нысанның қуаты 50 гигакалорияға дейін жеткен. Жылу қазандығының жұмысы, жағылған отын көлемі бұдан былай сандық жүйе арқылы бақыланады. Как вы работаете здесь? Мы работаем сутки. Сутки и? Через трое. Четверо. Хорошо. Ну, ответственная работа у вас. Очень. Ну, знаете, очень удобно, когда вот так вот. Бұл өте жақсы бастама. Мұндай жүйе қазандықтардың жұмысын тәулік бойы өздіксіз бақылауға мүмкіндік береді. Жұмсалған отын көлемін есептеп, заңсыз жылу ұрлаудың алдын алуға болады. Бұл бағыттағы жұмысты жалғастыруға жет. Бұл нысан 4000 тұрғынды жылумен қамтып отыр. Жүргізілген жөндеу жұмысы қазандықтың қуатын арттырып, жылдар бойы жылу жүйесінен ажырап қалған көп қабатты 3 тұрғын үйді орталықтандырылған жылумен қамтуға мүмкіндік берді. Сейчас регулировка уже сами владельцы домов. Қазір пәтер иелері жылу жүйесіне қосылды. Қазандықтың қуаты толық жеткілікті. Абылайхан көшесіндегі 60-шы үйде ішкі құбыр желісінде кемшіліктер болған еді. Біз пәтер иелері кооперативімен бірлесіп бұл олқылықты жойдық. Бірінші қазандықтың қосымша 10 гигакалорий жылу беру мүмкіндігі бар. Алайда тұрғындарға жылу беру үшін жаңа құбыр желісі қажет. Облыс әкімі тиісті сметалық құжат әзірлеуді тапсырды. Бурабай кентінде жылу тапшылығы сезіліп отыр. Туристік елді мекенде қосымша 20 гигакалорий жылу беретін екі жаңа қазандық сатып алынды. Это очень серьезные котлы. Они очень серьезно нам помогут сейчас здесь вот загрузить. Вот, и самое главное, дополнительные мощности включайте. Люди, которые здесь у нас десятилетиями ждут, нам подготовили, трассы все готовы, мы ждем только мощности. Құрылғы келер жылы іске қосылады. Бұл мақсатқа 800 миллион теңге бөлінген. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкші ақпарат.